Дүйтану ғылымы қазақтың байтақ көшілгендерін шертпе және төкпе деп шартты түрде екіге бөліп зерттеп келеді. Бұл ең әуелі күйдің аймақтық даму үрдісін, әм мәнерін танып білуде темір қазық болғаны даусыз. Төкпе күй еліміздің батыс аймағында туындаса, шертпе күй Алтай, Тарбағатай, Арқа, Қаратау, Жетісу жерінде өріс алды дейміз. Әсіресе Тәттімбеттей асқан дарынды күйшіні туған қасиетті арқа жері шертпе күйдің алтын қазығы десек болады. Тәттімбет арқадағы қанат шайған күйшілік мектептің негізін қалаған күй өнеріндегі ұлы тұлға. Белгілі күйші әрі күй зерттеуші Уәли Бекенов өзінің шертпе күй сырын сөз етсек деген мақаласында шертпе күйдің арқа төсінде дамып Шыңғыстаудан Ұлытауға, одан асып Қаратауға дейінгі жайлаған елге тарағанын айта келе, арқа күйшілік өнерінің ең үлкен өкілі Тәттімбет дейді. Бұл тұрғыда арқа топырағында жасаған мың жасаған күй шіркіннің Тәттімбет тұсында соны бір сарынға ойысқанын айтқанымыз ләзім. Осы соны сарынның бастауында әлбетте Тәттімбет тұрған анық. Енді Тәттімбеттің күйшілігі ол өзіне өзінше бір бөлек үлкен дария өнер. Тәттімбетті замандастары тек қана Тәттімбет деп айтпаған, Тәттімбет сері деген, Қазанғаптың Тәттімбеті деген. Біржан сал Сарамен айтысқанда Тәттімбет арқадағы ардагер мың түрлі күй үйірілген бармағына деп баптаған, мақтаған. Сондықтан Тәттімбеттің күйшілік өнері ерен болғаны ақиқат. Қазанғабұлы Тәттімбет 1815 жылы қазіргі Қарағанды облысы Қарқаралы ауданы Дастар тауының етегінде туып, 1860 жылы осы топырақта өмірден озды. Шыққан тегіне келсек, орта жүз арғын руына жататын Қаракесектің Шаншар атасынан тарайды. Тәттімбет 12 жыл болыс болған Шаншар болысы Шаншардың Нұрбике деген әйелінен тарап, өсіп өнген ұрпақ еді. Сөз кезегі келгенде Шаншардан қаздаусты Қазыбек би, Келдібек би, Бекболат би, Алшынбай би, сайынан саяқ құрлы Саятаппай, қуғын көрген арқалы әнші Мәди сияқты алаштың сөз ұстаған қадірлілері туғанында айта кетейік. Thank you.
Tattınbet küйлерин алгаш зерттегендердин ичинде ал Ахмет Жубанов бар. Ахмет Жубановтан кийин бул кишини мына биографиялык жагдайын, барлык чыгармачылыгын камтып зерттеген Вали Бекенов агабыз. Ал энди тереңдетип, мына монографиялык деңгээге, ғылыми деңгээге жеткизген ал Аксел Сейдинбек агабыз болуп табылат. Академик Ахмет Жубанов «Ғасырлар пернесі» деген кітабында Тәттімбеттің күйлері тек өзінің туып өскен өресінде емес, алыстағы Алатаудың бөктерінде, Тарбағатайдың қойнауларында, Ертістің бойында да жайылған деп жазған екен. Ғалым пікірін тарқатсақ, Тәттімбеттің ұлылығы сол, бар қазақ есіне тыңдайтындай, жатсынбай қабылдайтындай көркем күйлерді тудырды. Тәттімбеттің күйлері сырт қалып менде, ішкі ой толғанысы менде айшықты, әм кемел туындылар еді. Бұл тұрғыда өзіне дейінгі ілкі күй сарындарын сарқа сіңіргені, сосын сол бағзы сазды ұлы кеудесінде қайта жаңғыртқаны даусыз. Тәттімбет мұрасын зерттеуші Вәли Бекенов Тәттімбет күйлері хақында былай жазады. Тәттімбет күйлерінің қоңыр сазында тәтті мұң толқындары мен ой басым келіп, лирикалық сарын терең философиялық түйінге саяды. Тәттімбет күйлерінің бойында табиғат көріністері, өмір тартысы, тағдыр тауқыметі, сұлулыққа құштарлық, ынтызарлық, сарғайған үміт, алыс арман, өкініш сарыны, замана сыры туралы толғаныс бой көрсетеді. Thank you.
Тәттімбеттің күйлері ерекше, біріне бірі ұқсамайды. Мысалы, қосбасарлары кәдімгі қараш ертіспенен әдемі әндетіп тұратын, кәдімгі әншіл қосбасар болатын болса, мысалы, көкейге сүмілді бөлік, бекеу бір-біріне кері қарауын. Арқа күйшілік өнерін сөз еткенде, 40 буын қосбасарларға соқпай өте алмаймыз. Анығы, қосбасарлар арқа шертпелері ішіндегі ең тараулысы және кең таралғаны болып келеді. Қосбасар күйіне қатысты академик Ахмет Жұбанов. Қосбасар күйінің музыкасының әсері аса күшті, тыңдаушының бойын билеп алады деп жазады. Ғалымның осы мақаласында Тәттімбеттің арқаның қос күй шығызымен күй тартысқаны жайындағы дерек бар. Бұл деректің назар аудартар тұсы сол. Қос күй тартыста 40 күйге барып тоқтайды. Айтпағымыз, осынау күй тартыстағы тартылған 40 күй мен 40 буын қосбасарлардың қандай да бір байланысы бар ма екен? Енді Тәттімбеттің күйлерінің ішіндегі өзі бір арналары бар. Мынау аңыз күйлері бар. Ертеден келе жатқан аңыз күйлер, тартыс күйлері бар. Содан кейін жеке адамдардың атына, тұлғалардың атына шығарған күйлері бар. Ал енді Тәттімбеттің мынау күй өнеріндегі ең бір тараулы күйлері, мына циклды күйлер дейді, олар мына қосбасарлар. 40 буын қосбасар деп айтады. Мына қазақта өзі 62 қоңыр, 62 ақ жілен, 40 буын қосбасар деген бір әдемі сөздер бар. Осылардың ішінде мына менің өз ойым осы мына қосбасар жанрын негізін қалаған, қосбасар жанрын дамытқан, үлгі болған осы Тәттімбет. Тәттімбеттен жеткен күйлердің бір шоғыры, алшағыр, бозайғыр сынды теріс бұраудағы күйлер. Теріс бұраудағы азынаған саздың көнігі тартарын ескерсек,
Бұл күйлер Тәттімбетке дейін де тартылды мекен деген заңды сұрақ туады. Мысалыға, Бозайғыр күйіне қатысты академик Ахмет Шубанов жазады. Тәттімбет баста домбыраны әкесі Қазанғаптың інісі әліден үйренеді. Арқада белгілі Бозайғыр күйін орындауда әліге ешкім жетпейді екен. Бір күні әлі осы күйді құдық басында отырып тартқанында құдықтан су ішуге келген жылқылар шұрқырай кісінескен екен дейді. Енді Тәттімбеттің өнерін, Тәттімбеттің күйшілік мектебін мына Қарқаралы өңіріндегі бұны бір сөзбен айтып түйіндей салу өте қиын. Тәттімбеттің өзінің маңайында көптеген күйшілер болды. Мына Абайдың маңайындағы күйшілердің бәрі, атақты күйшілердің бәрі кезіндегі, бұлардың бәрі Тәттімбеттің үлгісінде күй тартты, Тәттімбеттің дәстүрін жалғастырды. Ал енді кейінгі кездегі мынау Тәттімбеттің өнерін жалғастырушылардың ішіндегі ірілері сол мынау Қыздарбек күйші, Сенбек әбді күйші, мысалы Ақ қыз, Тәттімбеттің күйлерін мына жаңа заманға алып келгендердің ішінде әрине ол Әбікен Хасенов пен Мағауия Қамзин деп айта аламыз. Теріс бұрауда тартылып кеткен Тәттімбеттің бір күйі Бес төре. Күні бүгінге дейін күй тарихы замананың соққан лебіне қарай әрқилы, жаңсақтау айтылып келген сияқты. Елдің дәулет бітіп, құт дарыған байларын кәмпескелеген кеңес дәуірінде байлардың әділетсіздігін, тоғышарлығын әжуалап тартқан екен дедік. Немесе ел билеп, әділ билік айтқан Құнанбай, Ерден, Шыңғыс сынды дала ақсүйектеріне наразы кейіпте осы күйді шығарыпты дедік. Күй тарихына қатысты осындай нұсқаларды сараптай келе, күй зерттеушілеріміздің күйдің хан кененің азаттық көтерілісіне арналғанын алға тартуы қисынға саятын сықылды. Тәттімбеттің күйлері туралы аңыз өте көп. Кейде бір күйдің соңына қосақталып жүретін бірнеше аңыздары болады. Солардың ішіндегі мынау ең ірі аңыздарының бірі, тарихи аңыздарының бірі ол мынау Тәттімбеттің бес төресіне байланысты аңыз. Ол мынау кезінде Кенесарының азаттық көтерілісіне байланысты шыққан деген әңгіме бар. Thank you.
Бестүрөнүн маңайында Кенесарынын козголушуна байланыштуу чыкты деген аңыз менен катар башка да аңыздар бар. Ошо Тәттимбеттин бир бийлик курган кезинде Тәттимбет бийлердин адилетсиз чечимине нааразы болуп чыгарган дегенде әңгүмөлөр бар. Тәттимбеттин күйлөрүн үйрөнүп, элге тараткан күйшүнүн бири. Немере энеси Жаксынбет десет. Жаксынбеттин урпагы Ахмет те Тәттимбеттин Коспасар, Былкылдак сынды бир катар күйлөрүн тартыпты. Тәттимбет күйлөрү Каркаралы менен шектесип жаткан элибиздин шыгыс аймагында көп тараганы айтылат. Академик Ахмет Жубанов Гасырлар пернеси деген китабында бул өңүрдөн Кәрібай, Токтарбай, Койке деген домбырашылардын Тәттимбет күйлөрүн тартканын жазат. Ал бертин келип өмүр кешкен Аксуаттык күйшү Баганалы Саятөлековтун шертүүндө Тәттимбеттин Бес төрө, Көкөйгести сынды күйлөрүнүн әсем нускалары жетти. Байжигит күйлөрү менен катар Тәттимбет күйлөрүндө шерткен күйшүнүн бири Жүнісбай Стамбаев десек, онун тууган жиени белгилүү жазуучу, кинодраматург, күйшү Таласбек Асемкулов Тәттимбеттин Коспасарларын, Молгара сынды күйлөрүн тартып жеткизди. Тәттимбеттен калган күй өнөрү ал бериге дейин жалгасты. Әбкеннин осы Тәттимбеттин күйлөрүн жеткизүүчү Әбкен бизге эң соңгу жеткизген күйчүлөрдүн ичиндеги эреси. Сонун мен Тәттимбеттин күйүн үйрөнгөн замандаштары өтө көп болгон кезинде биздин мына алгачкы әншилерimiz Ән мектебинин ардагерлери Манарбек, Ержанов, Жүсүпбек, Элибековтер де Тәттимбеттин күйлөрүн жакшы тарткан. Казанкабулу Тәттимбет 1862 жылы 47 жасында дүние салды.
Бейті қазіргі Егіндібұлақ ауданы Түндікті өзенінің бойында.